Бул сайлау өзгелерден ерек. Өйткені 7 жылға сайланған басшы осыған дейінгі олқылықтардың орнын толтырып, өзгелерге үлгі болуы керек. Осылай деген белгілі жазушы, драматург Дулат Исабеков ел ертеңі үшін өз таңдауын жасады. Айтуынша, мұндай саяси науқанның маңыздылығын ұғу баршамызға парыз. Осы жыл сайланған президент, одан кейінгі сайланған президенттер үлгі болуға тиіс. Міне, Пәленшедің кезінде осындай болып өтті деген. Bu saylaudun kezektensiz bolatın da ağırtpalığı da osında. Jabatarmağa bärimiz mini saylaudu ötküzdük koy. Endi ostan keyin her bir adam, her bir qoğam müşesi, her bir memleket başçılığında oturgan, aparat başçılığında oturgan adamlardan bäri de osı memleketin ertengin oylau kerek. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Кенжехан Матжанов та өз учаскесіне барып дауыс берді. Айтуынша, бүгінгі сайлау еліміз үшін ғана емес, жалпы халықаралық геосаясат үшін маңызды шара. Сондықтан әркім қалыс қалмай, ел ертеңі үшін азаматтық ұстанымын білдіруі тиіс. Сайлау менің ойымша жалпы демократиялық үрдісте өтіп жатқан сайлаулардың бірі болады. Бұл өйткені халықтың көңілінен халықтың бүгінгі мына күн жаңбыр болып тұрса дағы Алматының кішкене аспаны бұлттанып тұрса да соған қарамай таңның астынан бастап халық сайлауға келіп жатыр. Бұл елдің белсенділігімізді сондықтандағы тәуелсіз еліміздің болашағы жақсы жаңа ұрпақтың қолында болады деген сенімдеміз.